Астанада осыдан 3 жыл бұрын ғана салынған ескерткіш қараусыз қалған. Қазақстан құрылысшыларының құрметіне бой көтерген тас мүсіннің маңына төселген тастарды шөп басып, маңайға егілген ағаштар сарғайып қурап тұр. Тіпті қараусыз қалған ескерткішті бәз біреулер жан-жағынан қоршаумен жауып тастап, айналасына қоқыс қалдықтарын төгіп тастаған екен. Ал елорда билігі аумағы күтім көрмеген ескерткіш туралы мүлдем естімепті. Бұл Астананың сол жағалауында салынған құрылысшылар ескерткішінің ашылған сәті. 3 жыл бұрын бой көтерген тас мүсіннің аумағын қазір арам шөп басып, биіктігі тізеге дейін жетіп қалған. Содан ақ ескерткіш қойылған жердің көптен күтім көрмегенін аңғаруға болады. Ал маңайда егілген қарағай мен шырша ағаштары қурап қалған. Тіпті тақтадағы құрылысшылар есімдерінің әріптері де біртіндеп түсе бастаған. Қасына даже пешком бару қиын ғой. Қазір қайта күн жылы, жер деген құрғақ. Жамбыр жауған кезде ана жерге барамайсың ж. Ол не қалған ескерткіш екенін білмейміз. Не үшін салынғанын да очень сондай заброшенный, ешқандай шөп өсіп кеткен. Ал тас мүсіннің авторы Жамбыл Мелдебай ескерткішті өзінің және өзі сияқты құрылысшы демеушілердің қаржысына тұрғызыпты. Оны орнату үшін әкімдік жер бермеген соң қомақты қаржыға сатып алып, ескерткіш пен тақтаны орнатуға 60 миллион теңгеден артық ақша жұмсағанын айтады. Енді тағы қосымша телім алып, соның жанынан музей салып, қалаға сыйға тартайын десе, оған да көмек бермепті. Сөйтіп қала билігіне керексіз болған нысанды өзі шамасы келгенше 3 жыл бойы күтіп баптап ұстап отырғанын айтады. Өкіметке біз құрылысшылар жиналып, тегін музей, тегін ескерткіш орнатып береміз деп. Өкімет жағынан көмек жоқ қой, міне әкімдік істеп отқанын не қабылдамайды, не жер бермейді. Ал қала билігі жан-жағынан зәулім үйлер салынып, маңайы құрылыс қалдықтарына толып тұрған ескерткіш туралы бейхабар болып шықты. Тіпті ол жерде мемлекеттің қорғауында болуы тиіс ешқандай ескерткіш жоқ дейді. Құрылысшылар тас мүсінді салуға ешкімнен рұқсат сұрамағанын, әрі қаланың иелігіне тапсыру үшін өтініш бермегенін мәлімдеді. Жекеменшік жерде тұрғаннан кейін енді әкімшілік оны қолданысқа алуға енді абаттандыру жұмысын жасалмайды. Нұра ауданына жүгінсе, сонда ғана және көпшіліктің қолданысына берілсе, сонда ғана Нұра ауданы өзінің балансына енді көмекін беріп, абаттандыру жұмыстарын жасап, соны қарайтын болады. Әзірге ескерткіштің авторы мен Астана қаласының әкімдігі құрылысшылар ескерткішін күтіп баптаумен кім айналысу керек екенін шешкенше, бұл жер әлі де қараусыз қала беретін сияқты. Руслан Расланұлы, Руна Байболатова, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.